Сумки әрбір нәзік жандының айнасы. Сондықтан қыздар сумкенің гардеробтағы өте маңызды аксессуар екенін білет. Күнделікті бейнеге салтанат, ал қарапайым киімге сымбат қосалатын заманауи сумкені. Талғамызға қарай мұқият таңдаған жөн. На сегодняшний день очень много. Қазіргі кезде бізде клатч сумкелердің түрлері өте көп. Қымбаты да, арзаны да бар. Олардың орта жастағы әйелдерге де, жастарға да арналған түрлері бар. Барқыт клатчтарды сылқым қыз-келіншектер алады. Бүгінде әшекейлермен, жылтырлармен безендірілген клатч сумкелер бар. Оны көбіне жас қыздар алып жатады. Бархатные, например, клатчи предпочитают женщины солидные. Клатч сумкесі 1920-1930 жылдары аралығында аса танымалдылыққа ие болды. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейін Кристиан Диор сумкелерге жаңа өмір сыйлады. Кішкентай сәнді сумкелер қазір де сәнге қайта оралған. Мам на клатч қатынап тұр, себебі бұны күнделікті өмірде де ұстай аламын, әрі бір туған күндерге де тойларға да ұстап бара аламын, әрі ішіне көп затты сыяды, ыңғайлы. Егер қол сөмкені дене бітіміңізге қарай таңдайтын болсаңыз, онда ол сіздің көптеген кемшіліктеріңізді жасырып тұрады. Сондықтан қол сөмкені терінің түсіне дене бітіміңізге қарай таңдау керек. Клатчтарды кездемеден, былғары мен жүннен тігеді, олардың қатты және жұмсақ түрлері болады. Ресми шараларға және театрға жалпақ клатч конверттер дұрыс, ал сәнді би кештеріне түрлі үлгідегі ерекше клатчтарды ұстап баруға болады. Смотря кому какой клатч нравится. Сонымен қатар сөмкеңіз мінез құлқыңыздан хабар беретін ескерген жөн. Күнделікті ұстап жүрген сөмкеңізден бастап, салтанатты кештерге ұстап баратын клатчтарға дейін қандай түсті және қандай пішінді болса да, бастысы өзіңізге ыңғайлы болсын. Асел Сапарбай, Эльмира Егізбай, Ильхам Аюпов, жаңа күн.